Шығыс Қазақстан облысында ауылдық жерлерде тұратын 230 көппалалы отбасы баспаналы болды. Демеушілердің қолдауымен сатып алынған үйлерге 560 миллионға жуық теңге жұмсалған. Осылайша өңірде көппалалы аналарды тұрғын үймен қамтамасыз ету жобасының алғашқы кезеңі аяқталды. Айта кету керек, баспананы әр әулет өздері таңдайды. Шығыс Қазақстан облысында ауылдық жерлерде тұратын көппалалы 230 отбасы қуаныштан көздеріне жас алды. Өйткені дәл бүгін көптен күткен кең әрі жайлы баспанаға қол жеткізді. Сондай отбасылардың бірі Айнұр Тоқтарбаева. Жалғыз бастана бұған дейін 4 баласымен ай сайын 30 мың теңге төлеп, аядай бөлмені жалдап тұрып келген. Үлкен-үлкен рахмет, мына 4 баламызбен келіп осы үйді өзіміз таңдап алдық. Летний кухня, пристройкасының бәрі бар, огород салып үлгердік. Енді алда тағы да мал ұстап, құс ұстап, сондай өзімізде жоспарымыз бар алдымызда. Айнұр секілді барлық жаңа қоныстың иелеріне үйді таңдап алуға мүмкіншілік берілді. Үйлерді таңдау кезінде мал ұстау мен бақша егу жағы ескерілді. 196 үй ауылдық округтерден, 34 үй аудан орталықтарынан алынды. Оларды сатып алуға бюджеттен 558 миллионнан астам теңге жұмсалған. Көп балалы отбасыларды баспанамен қамтудың алғашқы кезеңі аяқталды. Екінші кезең бойынша қаладағы көп балалы жанұяларды қамту көзделіп отыр. Екінші қадам мынау қаланың ішінде қалай береміз пәтерді? Онда біздің банктің тамаша шешімі бар, 2%-пен 20 жылға, бірақ та біз 10%-ті 10% өзіміз төлейміз. Бір ерекшелігі үйлерді таңдау мен сатып алу жөніндегі комиссияның құрамы қоғамдық ұйымдардың өкілдерімен көп балалы аналардан тұрады. Ақырғы шешімді де солар қабылдайды. Лимар Салиев, Индира Кәкімова, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.